Қазақ хандығының 550 жылдығы жүректі жігіттердің жекпе-жегімен аталып өткен болатын. Алтын Орда турнирі аясында алаш прайдтық жігіттер алыс жақын шетелден келген қарсыластарын қоғадай жапырды. Көрермен болса, бір сәтке ұйымдастырушыларға деген өкпесін ұмыт қалдырған секілді. Бұған себепші Руслан Мирзаевтың хикаясын тілшіміз анықтап қайтты. Балон жолақ сарайы бұл кеште шойын жұдырықты батырларды көруге асыққан жұртқа толы болды. Әлемнің Ресей, Аргентина, АКШ, Украина, Жапония сынды 8 елден келген жауынгерлер біздің 10 жігітке қарсы тұрды. Алтын Орда турнирінің шымылдығын Рустем Мұхатов пен кореялық Хьюн У Ко ашты. Тоқпақ деген лақап атты Рустем кореялықты тоқпақта жүріп еркін ұтса, шойын аяқ Махир Мамедов украиналық Олег Головинді қалың ұйқыға жіберді. Сарайдағы көрерменнің айқайы мен қолдауы біздің жігіттерді алға сүйреді. Батырлар жекпе-жегі жұлдызды жанкүйерлерден де кенде болмады. Менің де бұл спортқа қызығушылығым ертеден оянған. Қазіргі таңда өзім айналысып жүрмін. Жігіттер жеңісті жібермеуі керек, сенемін. Бұл спорт түрі елде енді қарқын алып келе жатқаны қуантады. Ережесіз жекпе-жекке құмар көптің тәбетін ашқан тағы бір кездесу Әділ Боранбаев пен Ким Рюл есімді кореялық қатал жігіттің арасында өтті. Құлаштарын еркін сермеп, соққыларын бір-біріне аямай тартып өткен қос сабазға қолдау да ерекше болды. Қазылардың шешімімен қазақстандық спортшы ұтты. Жастар қызығып жатыр. Енді оларды бір жерге жинап, осындай бір жарыстар өткізіп, оларды жақсылап бір дайындап алып шықпаса, барлық жерде шетелдерде дамып жатқан кезде олар бірінші өзіміздің елімізде осындай жарыстар көп өткізуіміз керек қой. Тағы бір айтулы кездесу батырлар кешінің соңын ала Қайрат Ахметов пен Артемий Ситенковтың арасында өрбіді. Литвалық қазақтың тегеуріне шыдамады. Қарсыласын 8 бұрышта қуып жүріп сабаған Қайраттың бұл кәсіпқой спорттағы 22-ші жеңісі болды. Жеңіл іздемін әлі татпаған спортшымыз қара жорға билеп топтың қанын да қыздырып алды. Алда финалдық кездесу. Өз басым осы жекпе-жекті күткен едім де. 2-3 күн бұрын хабар шықты, жаңа Расул Мирзаев келмейді деген. АКШ-тан келетін спортшы қалай бұл үлгерді деймін да, келіп мысалы виза жасау бар деген сияқты. Оның өзі ұшып келгеннің өзіне 2 күн кетеді дегендей. Қайдан бірден жаңа қарсылас таба қалды. Мен соған өзім күмәнім бар. Негізі алдын ала Мирзаевтың келмейтіні белгілі болған, бірақ оны афишировать етпеген. Мирзаевтың кездесуден бас тартуынан бейхабар кей жұрт оны күтумен болды. Қаржысы мен уақытын қиып келген көптің ұйымдастырушы тарапқа деген өкпесі өз алдына бөлек жайт. Қош, Қоспановтан жүрексінген ресейлік Расул Мирзаевтың төрешісі уақыт. Арманға қарсылас болған америкалық жалдамалы өлтіруші Джо Элмор финалдық кездесудің деңгейін жетімсіретпеуге барын салды. Бұл жеңісті кімге арнайсыз? Қазақ еліне, елбасына. Қарсылас Америка құрама штаттағы спортшы болған екен. Үлген дәрежеде қарсылас. Алла қаласа бұндайларына біраз ұтамыз ғой. Мыңдаған жанкүйер арманның шеберлігіне тағы бір тәнті болды. Маңдайы жарқыраған әлемдік деңгейдегі спортшы болуға сұранып тұрған жігітке қошеметтерін аямады халық. Жұдырықтар айқасына арнайы келушінің көңілі күпті болмас. Алаш прайдтық 10 жігіттің 8-і жеңіске жетсе, бірі тең нәтиже көрсетіп, бірі жеңіліс тапты. Серік Ноянбайұлы, Дәурен Мерғалиев, Ерлан Абдуалиев, Ревю жаңалықтары.